Сәлем достар, сіздермен бірге Еламан. Бүгін біз Динара Сұлтанның «Сен» әніне тоқталатын боламыз. Бірінші болып мен сіздерге ойнап беремін, сосын барып сіздерге аккордын көрсететін боламын. Сен, бақыттың да байлық та сен, өмірімде шалқыған, көңілімде толқыған арманымсың. Сен, биіктегі, көктегі күнімсің, шуақ пен сәулесің, шашатын. Қуаныш көңілге нұр берген өмірге сен барымсың, мақсатым болған, сағынып ойғалған жаным. Қуаныш көңілге нұр берген өмірге сен барымсың, мақсатым болған, сағынып ойғалған жаным. Біздің бірінші аккордымыз ол ми бемоль мажор. Ми бемоль мажор дегеніміз ол төртінші струна бірінші лад, үшінші струна үшінші лад, екінші струна төртінші лад, бірінші струна үшінші лад. Және де бастар қосылады. Келесі аккордымыз ля бемоль мажор. Ля бемоль мажор дегеніміз ол төртінші ладтан барай қойылады. Бесінші струна алтыншы лад, төртінші струна алтыншы лад, үшінші струна бесінші лад, екінші струна төртінші лад, бірінші струна төртінші лад. Келесі аккордымыз ля бемоль минор. Ол тура осылайынан просто мына жердегі бір саусағымызды алып тастаймыз. Мажор осылай болған, енді минор осылай. Келесі аккордымыз тағы да ми бемоль мажор. Бұл әннің қайырмасы ля бемоль мажордан басталады. Қуаныш көңілге нұр берген өмірге сен. Бұл соль минор аккордымыз. Соль минор аккорды үшінші ладтан барай қойылады. Алтыншы струна, бесінші струна бесінші лад, төртінші струна бесінші лад, үшінші струна үшінші лад, екінші струна үшінші лад, бірінші струна үшінші лад. Және де до мажор 7. Ол да үшінші ладтан барай қойылады. Бесінші струнаны ойнаймыз. Төртінші струна бесінші лад, үшінші струна үшінші лад, екінші струна бесінші лад, бірінші струна үшінші лад. Және де фа минор. Фа минор дегеніміз ол бірінші ладтан барай қойылады. Алтыншы струна, бесінші струна үшінші лад, төртінші струна үшінші лад, үшінші струна бірінші лад, екінші струна бірінші лад, бірінші струна бірінші лад. Және де си бемоль мажор 7. Бұл да бірінші ладтан барай қойылады. Бесінші струнаны ойнаймыз. Төртінші струна үшінші лад, үшінші струна бірінші лад, екінші струна үшінші лад, бірінші струна бірінші лад. Және де ми бемоль мейдж. Ол дегеніміз төртінші струна бірінші лад, үшінші струна үшінші лад, екінші струна үшінші лад, бірінші струна үшінші лад.
Сіздермен бірге болған ел аман. Арнайы Chords KZ сайты үшін біз бүгін Динара Сұлтанның «Сен» әніне тоқталдық. Назарларыңызға рахмет.